Ақтөбе облысында аудандық соттың қызметкері өзіне қол салып қайтыс болды. 58 жастағы хатшы әйел нашақордың туыстарынан істі сотқа жеткізбеу үшін сыйлық алған. Оның сәшкере болғаннан кейін сол күні өз үйінің жертөлесіне кіріп асылып қалған. Марқұмның туыстары мен таныстары болған жайға әлі сене алар емес. Марқұм Алға аудандық сотындағы ең тәжірибелі мамандардың бірі болған. Ол мұнда 25 жыл қызмет атқарыпты. Әріптестер мен таныстары ол туралы тек жақсы пікір айтады. Сот қызметкері аудан орталығындағы мына үйде тұрған. Марқұмның көршілері болған жайды естігенде төбемізден жай түскендей болды дейді. Айтуларынша сотта істейтін көршілері адал, ақкөңіл жан болыпты. Оның пара алды дегеніне де сенгілері жоқ. Өте сондай мәдениетті, өте көргенді, үлкенді сыйлайтын адам болды. Жұмысын жақсы атқарып жүрді. Қауесет сияқты айтылғанда мен қауесет деп сенем, себебі ондайға баратын баланың түрі емес, ондайды істейтін бала емес. Сот қызметкерінің туыстары да қайғыдан қан жұтып отыр. Марқұмның артында жолдасы мен ол қызы қалды. Енесінің айтуынша соңғы кездері келіні жүрегі ауырып жүргенін айтып шағымданыпты. Жақсы болды семьясы да, семьяда да бақытты болды. Жақсы болды, келін ұстады, келін қолында болды, жұмысына барып келеді. Бізге белгілісі өткен жылдың соңында Алға аудандық ауруханасы 25 жастағы жігітті нашақорлықтан мәжбүрлі түрде емдеуге жіберу туралы сотқа өтініш түсірген. Жігіттің туыстары мәселені оңай шешу үшін хатшымен келіседі. Материалды бізге ішкі істер бөлімі жинап береді, сотқа тапсырамыз. Біздің атымыздан, больница атынан арыз болады. Мәжбүрлі емдеу обязательно 6 айға деп мәжбүрлі емдеуге арыз береміз сотқа. Сосын ар жағы сот өздері решат етеді. Нашақор жігіттің туыстары хатшының өзіне шаң сорғыш, ал судияға қымбат бағалы иіссу бермекші болған. Хатшы сыйлықты алған, ал судия одан бас тартқан. Нәтижесінде марқұм болған сот қызметкеріне қатысты қызмет бабын пайдалана отырып, жауапты мемлекеттік лауазымды атқаратын адам жасаған алаяқтық бабы бойынша іс қозғалған. Жақсы болып әсте-пәсте, жаман болып бір нәрсе де. Оқиға болған. Айыптау актісі бар, қысқартылған нәрсе бар. Басқа мен ештеңе айта алмаймын. Ақтөбе облыстық соты таратқан ақпаратқа сәйкес сот хатшысы алды деген шаң сорғыштың құны 23890 теңге екені белгілі болды. Бұл қылмыстық іс Алға аудандық сотының қаулысымен айыпталушының қайтыс болуына байланысты тоқтатылған. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан.